Татарстан Ялғастыр каналында турыдан тур эфирда таяуны нуктасы тапшыру исәнмесез. Хайырлы кеш мөхтәрәм кунаклар, алда яңғыраған фикергә карашыгызны тимәләр ошада жеткерә аласыз. Кызылға басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне ак битарафлык нейтралитет билгесе. Бойкот булмаячак. Россия президенты Владимир Путин 2018 елғы Олимпия ойындарында нейтраль статуста қатнашырға риза болған Россия спортшыларына хүкімет тарафынан қоршылықлар болмайшақ деп білдірді. Есіңізге түшіребіз, Сишембі Олимпия комитетінің Холығар айыштыру комитеті Россияның Олимпия комитетін Холығар Олимпия комитет составынан шығарды. Хәм ең бірінші сізнің мұна фикіргізіні шушы әлігі вазғайт бойынша фикірлергізіні комментарияларығызны іштесі келі. Біріншіден мен әйтірдім. Бізге санкции объявиттілер, хәм спорт бойынша да. Бізге ол олимпиада қатнаштырға, біздің әнді граждан қатнаша спортсменнар біз, біздің паспортымыз білен, хәм бүтін телевизик передачаларда Россия деген сөз обязательно болачак. 80 жылыны бізге байкот екілін еттілер ме? Еттілер. А біздің совет елі, мұна шынды етіп ұздырды олимпиада. Мен өлемінде Путин бұл уақытта дүрішіліген, біздің лидер Геннадий Зюганов тәйті, қатнаштырға, жеңерге, бұлдықты екебізіне көрсетуге керек. Әйет, дұрыс бүгінгі күнде бұл бік көңілсіз қал. Біздің президентіміздің башта шынды фикірлер көптен ұйанған енді ол мағлұматта, телевизияда ол фикірлер бара еді енді. Біздің іліні олимпияға кіртмеске деп. Башта президентіміздің фикірі тоже шылай болды. Әгер қақ енді біздің хүкімет гимнынан башқа хүкіметнің командасы нешік болырға тиеш, бармасқа тиеш. Әміне шушы күнлердегіне кеше ұжы екінші фикірді дұрыс. Біз бойкот елайын түрге тиеш түгіл, барыға тиеш, спортшылар біздің қатнашырға тиеш деп. Менің фикірім шында. Барыға да жинерге, қатнашырға, кәм Ресей дәулетінің авторитетін шул олимпиада тағында көтерге керек. Шының үшін универсиад ұзылмасын. Мұны универсиады болынды, яштар олимпиадасы болды. Мұны езу бойынша ярыштар ұздырдылар біздің Татарстанымызға. Шының үшін біздің граждандар барсы да олар үшін болит етешекдер, олар үшін қызықсына шақлар. Кәм Россия, Ресей дөлеті, Ресей спортсмен деген ерчін тұрдан тұру қолашақ. Әлбетті біз бұл қарарыны күттік. Дұрсың әйтерге керек, күттік. Күттік. Халықара Олимпия комитетінің бұл қарарын шәксен мезу күттім. Бұл паралимпия ойынларынан соң. Әйе, ұзан елгі олимпия ойынларынан соң, ғойман алғанда, мен шы өзгейет башланғаш, бұл қарар күтілді енді. Бізге қошы ашықтан ашық болмаса да, салқын соғыш иғлан етілді. Шоған көрем, бұны күттік біз, аңлаушылар енді. Ләкен бұны біздің ел күтіп етмәді көбек, бейрек тәрі жетекшілері біз. Бұл нәрседен келді екен, мүшәксен өзімнің қорашымша, біз қаман өзімізінде түгі бейік, еңіні спортивный державы еттіріп кес етебіз. Қаймына шушы нәрсе алдында керісінше біздің оппонентлары біз қоршыяқ сұстандыр, сығылыр деп ойладылар болады. Мұна мұнда шылық уақытта допинг скандал вазаятында шеста болған спортшылар үшін Пхенчханда болашақ олимпиада олимпия флагы хайм олимпия гимны астында қатнашы мүмкінлігі болашақ дейілді. Яғни біздікілер қатнашы ала, біздің байрақ түгіл, біздің гимны болмайашақ. Хамында біздің спортсменнар шылық уақытта. Нендейіне флаг білен? Мені алың елді де болмайшақ, флагы да болмайшақ. Мені бұяқтың құрағында. Олимпия флагы білен. Олимпия флагы білен. Ане ғаным, мені сіз өзігізде спортшы боларақ? Спортшы боларақ, өзі біздің спортсменнәрі қар вақытта яқылайым, хамі яқылайшақ мұн. Нен деген флаг болмасын, олар барсынлар еді, оларға мүмкіншіліклер берсінлер еді. Хам бірінші орынлар алып айтсынлар еді. Мені мұнсы барсыда ұңлашыла, біз позитив рұқта барысында шолай бет. Біз жаманат, бізге сегесет білен спортыны бұтарға ярамай. Мені Россия президентінден да яқшырақ әйтуші ең, шынкі мені барсындар, қатнашысындар. Кімдір әнді бұл спорт ойынларында, олимпиадада қатнашырға керек меді. Әнді дүния көлем білгілі хоккейші Александр Айвечкин шылай деп білдірді. Аннан соң мұна Рамзан Қадыров шешінадағы бір спортшы да олимпия ойынында қатнашмай, шынкі біздің хақыбыз жоқ нейтрал
Израиль флаг астында шығыш жасарға деген. Мында патриотизм белән утырғарамын. Мен спортшы үшін ул сәясәтшілер патриотизм ул беренче урында булырга тиеш түгел. Ул үзенең көндәшләре белән күрешергә тиеш. Хыялы җиңү нинди флаг астында түгел. Сезнең фикерегезне Мен өзім байкотқа қорышы, шынки менің фикерім бойынша, ол байкот бізге бір әрсе дегенерсе бере ол. Біз кімге нәрсе аңғатабыз байкотта енді байкотлар болды, олимпиада байкоттары. Мәскеу олимпиадасын көп елдер байкот жасады. Андары 84-ші жылға Лос-Анджелесқа біздің үйінді талан, біздің дұрсық елдер бармадылар. Турдан тур эфирда эшлибез, менә безгә Алмаз әфәнде килеп кушылды. Сезнең чыгу үле сәлеге шартларда без менә ризалашкан вакытта ни дәрәҗәдә безнең гарантиялар булырга мөмкин, алга таба да барса гадел булыр дип, мәсәлән. Безнең спортчыларыбыз өчен. Хәзерге дөньяда гарантия бирә белмәй бер нәрсәгә дә. Шуңа күрә монда катлаулы мәсьәлә. Без бит барсында белеп бетермибез. Без телевизордан күрсәткәннәргә, газета язганнарга гына беләбез. Шуңа күрә Демек, сіз біз әлі борысында біліп бітірмейбіз, дейсіз келе, шулай бен. Әй, Хафизам. Мұна күтілмен қал дейсіз. Паралимпиация, допинг бойынша мұна елдарымның информационны сұғыш бізге ашылар. Бұ күтілген қал. Американың дәуләті, аның башлығы, күнбәтіш ерчінлерінің, алы үйлерінің башлығы басымында Олимпия комитеті шынды қарарыны қабыл етті. Мұнда спорттан политика асырға тұрыштылар, хәм аларының пока ішілері қабыл етілген, хәм бізге спортивны санкции деген нәрсен екілан еттілер. Әмі дәлекен патриотизм күші негізлі, ол көтеріліп чығарға тиеш, хәм біздің елеміз үшін, біздің спортсменнарымыз, любой флагта түгел. Ничек инде Америка флагында бездән дә бар икме? Пускай олимпиада флагы булсын. Олимпия флагы булсын. Беларусия флагы булсын. Но без анда барырга тиеш, катнашырга тиеш, һәм үзебезнең көчебезне күрсәтергә тиеш. Абез Газович, спортчыларны тыймыйлар бит, берсе дә тыймыйлар. Йогар, менә Йок, хәзер хәзер ни көрәш бара? Барсыннар, бармасыннар, ни катнашырга, катнашырга кирәк. Юк, чистала катнаша алалар диләр. Шушы допинг скандалда катнашмаган. Һәм монда ике төрле караш бар. Бер яктан караганда, шулай дип әйтәләр, аларны бит инде шушы ил тәрбияләгән, алар шушы акчага тәрбияләнгән, ради шулай бит. Икенче яктан караганда, бәлки алар шуннан да хыялланганнар, менә шушы гимн иштергә, үзебезнең байракны тәргә. Икенче яктан караганда, ул бит көн саен таш яуса да урамга чыгып, ул әзерләнгән һәм ни өчен менә шушы вазгыятьтә генә уланы берничек тә калдыра алмый, шулай бит. Минемчә, безнең илне түбәнчелеккә төшерергә тырыштылар, тырыштылар бөтен ил алдында. Но бит Олимпия комитеты җитәкчеләре, халыкара Олимпия комитеты җитәкчеләренең телләреннән аңларга була дә, аларга үзләренә дә уже неудобно. Но аларга басым ясыйлар, аларга басым ясыйлар, аларга басым ясыйлар. Менә аларның бит вакытлыча шартлары бар. Олимпианың соңгы көнендә без бит әгәр бөтен анда үтәлә торган шартлар барсы алар үтәлә торган. Анда безнең анда куркырга түгел, безнең спортчыларыбыз алар чиста спортчылар. Аны аңларга кирәк инде нигә 15 миллион акчаны без халык белән дә җыеп бирәбез әгәр ник мәсәлә. Халыкара Олимпия комитеты. Менә кайда ул патриотизм шулай бит, халык хәтта шулай. Бик дөрес әйтәсез. Халыкара Олимпия комитеты нигә безгә шундый мөмкинлек калдырды? Чөнки әгәр дә безнең спортчыларыбыз кермәй икән Олимпия уеннарына, Олимпия уеннары бөтенләй ул инде теге фиктив бер ярышлар гына шундый тамга ишен генә галыш кешен генә уздырылган бер уеннар булачак. Илләрнең спортсменнары да әйтте, җитәкчеләр дә Россия дәүләтенең спортсменнары нинди олимпиада җиңеп кайтсыннар да без аларга бер атна күләмендә гимн уйнатабыз. Һәр берсенә уннар флаг бирәбез. Һәм медален дә, һәм башкасын да. Главный җиңсеннәр. Хафиз абыйның фикерен бер катнашырга тиеш. Әйе. Хафиз абыйның фикерен бер куәтләп мөстәрәп кенә әйтәсем килә. Менә бу шушы вазгыят хәзер безгә Россиянең халыкара аренада
біздің күндәшләребез, дұшманнарыбыз кімнер екенін, ашықларға да досарыбыз кімнер екенін де ашықларға мүмкін. Кімнер білдің? Қиметке түшті, әлбәтті, қиметке, әлбәтті, қиметке түші. Спортшылар бір, мұнда құрбанғына, спортшылар үшін шығына, бұл саяси құрбанар, мұнда тегі яқта да, бұл яқта да ғайып бар, мен бір яққына ғайыплі деп санамасы едім. Міне, сіз өзіңіз оппозиция партия өкілі. Сіз бүгінгі күнде екінші яқтың қазір яқтыңсыз. İkinci an yaklamışça bu mekanemede biz tengel kilebiz. Bizim Spartan katnaşlarına deyiz. Evet, Zapad'ın daireleri bizim RSA'nın kurbanı itirge tırışılar ekonomist ki, finansıvı и саяси яктан да, хем спорт ише боюнча, мында биздин теңгел келе, биздин отношениябыз. Шири боюнча да биз поддержать этек, а как же? Украина боюнча да, хем Крым боюнча да, теңгел келгенде биз айырылмайбыз. Өзебиздин элибизден, өлөбүздүн калкыбыздан, өзүбүздүн спортсмендарыбыздан. Алмаз эфенди, мына көбүсү бит, мына Мансур абай, көп кана спортсмендер, спортчулар алар көз яшлары менен йылый, хатта ушу бой психологик мына бул басымны нишектер юмшартырга була. Ничек бу аларга кумаша уламасын үчүн максимумду көрсөтүү үчүн мына нендей тилектер жеткире аласыз спортчуларыбызга? Аларны аңларга була. Ушу күнгө мына ушундай даражага ушундай результат көрсөтүү үчүн бит ул спортчу бүтүн өмүрүн шуңа багышкан. Бала чактан ук кыялданган эткен. Ага бит мына мен өзүм өмүрүм бою спорт менен шүгүлөнгөн. Шаңгы спорту боюнча. Анда бит биринчи орунду алырга тилеүчү 100 киши бірінші орын біреу күні. Оныңа бит ғымыр бойы шыңға қиялана, шыңға нете, көпімі ашамай, режимні тұта, жықламай, потамысты ертен тұрып, физзарядқа кетерге керек, тренировқыға. Хәм десте еллар дауамында? Десте еллар дауамында. Кімнердір киноға театрға кете, ол тренировқыға бара. Кімнердір ғанда бәйрем ете, оның тренировқыға. Қазір мен интернетіне бүк күн... Құрметті жемат, біз сізді фикіргізіне ұңладық, біз мұнда әлігелі ғуымен сілештік, емі? Татарстан спортшылары нәрсе күтті, мұның тұрында біз сілешір, біз рекламадан сұм. Татарстан яғы ғасыр каналында турыдан тұр эфирда тайауының ұлтасы топшыру. Біз дауам етебіз. Реклама кетір алдынан біз ғумен сұңғы уазғайатынан өші олимпия ойынарындағы ойынар халқында біз сүлеша башылаған едіген деймі. Міне Татарстанда бет біздің Татарстаннан әзірленген өзі біздің спортшыларымызда бар. Көп мүк кіші оңында әзірлені, көп мүсі бар алмай. Мұның тұрында сүлешіне едегіз видеозманы қорағынан сұ дауам етір біз. Олимпия ойындарына келгенде біздің 9 спортшылыбыз олимпия ойындарына әзірленеді. Ол біздің шаңғы спортында біздің 2 кіші де, мына енді қазір өзгерістер білен біздің 4 спортшымыз лагерге мүмкін олимпия ойындарына. Сайық тренер Фигел Шахмыш Галиев барған мүмкін. Фигел ошыл бойынша Евгений Тарасев, біздің Хадарин, сноуборд бойынша, һәм башқа спорт түрлері бойынша. Ләкин бүгін енді бигерек те бізде шаңғы спортында зор үміттер болды деп мында Андрей Ларков, Анна Нишеевска спортшыларыбызға һәм яңадан екі спортшының біздің олимпиадаға да жүрер мүмкіндігі бар алла бұйырса енді барса да хәлкелешек 12 декабрь күні мында олимпия советінің кеңешмесінде мен шанам спортшыларға барға рұқсат берілер һәм алар қатынаша алар деп. Әлбәтті, біз де ашанып қалабыз, хам құшылабыз Халил Хамитовичтың сөзлеріне. Хам, Радик, мына сен өзі біздің Татарстан спортшыларының кішілерін нешік бейлейсің? Мына 9 кіші деп айттық, емі? Анастасия Доценко енді кірмей болып шыға, шылай бәрі? Әлбәтті, біздің кандидатлар есімлігі ұлшақты екенгерек еді, шынке әлі біздің хоккейшыларымыз да бәрі, Андрей Марков, Ткачев көбек ойыншыларымыз, аннасын шулук шаңғышыларымыз, мұна Доценко, Хамчи Калева, олар енді әлік мәйіншеклер, аңсы... Күнкі болачек. Түгәл білгілі қазір? Түгәл білгілі. Әнді мұна Анна Нечаевска, хам Андрей Ларков, енді олар мұна... Тіп састақта енді бүгінгі күнде бік оңғышлы шығыш ясы едіп әйттілер. Міне біз әлі бүгінгіне ептәшлеріміз өлі міне донлықлы шаңғышымыз Ғания Пағалимулина білен Көкмарада болып айттық. Анда шындай матур шаңғы базысы аштылар. Хәм шында да фикірлеріні іштіп міне Ғания Пағалимулина ұрланып отырдым. Анда Көкмара халқы ол өзі бүгінгі күнде Қазанда ішесе де аның үшін шындай шатланалар. Міне біздің де өзіміздің спортшыларымыз үшін шулай шатланасы келе. Өзімізді тәрбиелеген үшін. Халил Хамитович әлбетте айтып кетті. Ол сноуборд бойынша да, фигуралы шоу бойынша да, олар әлбетте чиста Татарстан спортшылары түгіл, ләкін шоғанда қарамасын, әгер де Татарстан флагы көтерілі екен, мүмкінлік берілі екен,
Олимпия чемпионкасы болгач, Ольга Данилова деген Элмет кызы, біздің данлықлы чемпионка біз шылай допингта тұтылды. Лекен аның нешіктір ұнытылды енді ол, лекен Данилова Олимпия чемпион деген есім қолды. Анасың жәйге Олимпия ойынларынасың біздің Юлия Зариповыны тұттылар біздің Қозанда, Қозанға кейуге шығып, көрші Шабақсырдан бізге көшкен Юлия Зариповыны Олимпия чемпионы болған Гүлнара Сәмитовында нәрсәдір нетіп алдылар, шикләніп алдылар. Ләкен мен мұның қадар әліге биттігі, біздің спортшылар шықса деп айтар едім мен. Мұның қадар көтерілгені жоқ еді. Венера, мен нәрсені айтшы олам. Аниападан сұрайсым келе, мен ашушы мәшһүр спортшыбыз бесіз. Мен сіз допингтар қолданайдыңыз ма? Юғ, енді ол мүмкін түгіл. Ең зор допинг нәрсе айтты мына сіздің уақытта? Мен айтар едім ол уақытта, менің тренер Нафиков Сабиржан Ахмеджанович кофе ішуге де рұқсат етмейді. Хатта кофе ішуге де рұқсат етмейді. Бүгінгі күнде түп тыйылған һәм проблема шығарып тұрған мәселелер олар нәрселер? Қазір ғұмен айырыламы әлекі білен бірге мәселен допинг? Қазір бүтінде бүтін нәрсе олға таба кетті, фарминдустрия да олға кетті. Хазыр спортивный напитоклар, добавкалар, бүтінісі де бар. Біз өскенде, біз спортбен шығылғанда, олимпийский напиток деген российский бар, Советлар Союзына кейінді. Ана шетел спортсменнары яқшы деп айтқандар, ол как витамин көп барадыр. Біз ана бек шәсі де келмейдір, ол нәдір тәмсі дейді енді шыңдай. Венера. Аскар бен өкесі да көбірек болғандыр. Міне, әйтті кәлі. Таған бір әйбірінеген әйтті кетем шол допинг білен бәйлі. Барсыз абетінде Милдони деген түшіншеден башланды, Мәдәлен башланды. Ләкен міне, қойсығына спорт залына барып барағыз, анда саталар, сату нұқталары бар, Милдони сатала. Венера, мен де әйтті мәлі. Америка Қошма Штатларының спортсмендері қолданмаған ма? Қолданған. Ана бізге телевизионда көрсеттілер. Басқа елден қолданған ма? Қолданған. Как будто біздің Ресей спортсмендері күні-түні сол допингін ішіп жатқандар. Да, болғандыр. Ләкин тренерлер, врачлар, жетекшілер бұл іске өздерінің жауапкершіліктен қорғау тиістілер еді. Ана бүтін дүние біле бітінді. Мына Норвегия спортшылары, бүтінісі больные, бүтінісі аурулар, бүтінісі міне астма нидер. Олар документтастырылған бүтінісі дұрыстастырылған. Демек, борысты қолана деп айтасыз келеміз сіздің? Да, законлы рәвіште допинг қолана. Шундайық лекарстволар біздікілер ішкен даруларынан нелеріне олар қолана. Документтастыруға керек. Шулы уақытта. Хәм біздің яқшы спортивный юристлар боларға тиіс. Ялмаз әфенді. Әгер де біздің юристлар жоқ екен, шетелдерінікін алып құтқаруға керек біздің спортсмендерді. Қазіргі уақытта фармакология бек жоғары кетті. Шуңа күрә һәр берсін өз уақытында аны тексеріп һәм ашықлап болмай. Шуңа күрә хәзер спортсмендерінің халетін тексерәләр. Әгәр дә ой сайын яки ике айға бер тексеріп баралар, қайсыр уақытта аның халетте ниндер күрсәткішләре өзгәрді екен, демәк бұл спортсмен нәрсәдә қолланған. Нәрсә қолланғанын да білмейләр аның. Ләкин нәрсәдә қолланған. Шуңа күрә шуңа негізләнеп аны дискриминация итәләр. Ә, оларға аңа негізләнергә булам, нәрсә икәнен белмибез, әмма менә булганнар хәзер шундый методик кулланалар. Чөнки куып тотып булмый. Бүген бер исемлеккә берне керттеләр, иртәгә икенчесен уйлап таптылар. Инде икенче ягы да бар, әмма Россия Олимпия комитеты җитәкчесе Александр Жуков гафу үтенү турында да сез инде ишеткәнсездер, моның турында мог җитәкчесе Томас Бах пресс конференциясында җиткерде. Демәк, спортта допинг куллануга җирлек бар дигән сүз мәрәзек, нәничек моны аңларга була? Ғафу өтіні, ғафу өтігіз? Әлбетті ол шиста спортшылар орасында ғафу өтінді. Ол түгі барлық спортшылар алдында да көл. Мені керек шулай қолана бе? Әлбетті, әлбетті. ғафу өт, Венера, мұнда ел башыңында сөзін тілі шаңларға мүмкен барығыз, мен түгі қаршы келмейм деген көлік. Ана бет, бәлке ол әйтірге тілін барығыз. Бар парағыз, анасын қарарбыз деген фикірді әйтірген бүкен бейдәлі. Міне, Ания Пабик Матур сөз әйтті. Өзіге спортшы боларақ, мен қалса ол аңлы әлбәтті. Әлбәтті, әлбәтті. Ания Пабик Матур фикір әйтті, юристлар, хәм башқалар боларға тейіш деп. Олар юқ мұны ирады? Бұл ұшырақта яқланмады біздің спортшылар. Неге біз шошы проблеміні көтеріп келдік-келдік, әй яқламадық. Ескәт шырек, ерак барасы түгіл, Дани Зариповтың алайық. Әйе. Бітті, все, спортшы карьерсі бітті деп айттылар. Дисквалификация шәпәділер. Ләкен грамотлы юристлар
кешли юристлар, хатта шетелден келген юристлар, аны адвокатлар, аны яклап шықтылар. Бикшабиттереп. Барлык әлеби спортчыларыбызда менә безнең шушы көннәрдә генә апелляция бирә башлады, шикаят бирә башлады. Әйе, әле нокта куелмаган, алдан ук әйтергә әле иртәрәк дип. Яклау стандартлар булырга тиеш. Дөнья күләм. Менә бу стандартлар белән менә бу фармакологиянең үсеше алар берсе-берсенә туры килми. Кемгә ничек выгодно, кайсы илгә выгодно, кайсы спортчыга выгодно, шундый карар кабул итәләр. Мин тагын бер тапкыр кабатлап әйтәм. Ну, комитет бер һәм аның стандартлары бер бит инде. Юк, шул. Америка өчен бер стандарт. Менә безнең спортсменнар, алар бит тоже кеше, биологический, физиологический, алар чирлиләр. Алар лекарство кулланалар, ләкин кулланганда качан чирләгән, нинди лекарство алган, барсыннар алып барга тиешләр, извещ әйтергә тиешләр. Мында күрсәтергә кирәк, чтобы бер нәрсәне яшергә түгел, яшергән кеше чириннән үлгән диләр. Мына бу думпинг мәсьәләсе, ул бик катлаулы мәсьәлә. Аның общий стандартлар булырга тиеш, һәм аның бөтен илнең комитетлары, олимпик комитетлары, аларның врачлары, тренерлар белергә тиеш. Билгеле инде, яклау кирәк дисез, яклау булды ул, бу юлы да. Мәсәлән, Юрий Нагорнов эшенә алдылар, Мутко эшеннән китте дә, Колобков яңа министрның эшенә куйгач, аңа беренче иң төп бурыч итеп шушы скандалны бетерү һәм безнең команда олимпиада катнашуын хәл итү иде. Ләкин яклау стратегиясе дөрес булып чыкмады. Дипломатия турында хәзер сүз бара, шулаймы? Вакыт җитүдән дә түгел, вакытны суздылар. Дөрес юл сайламадылар, шатландылар, дөрес бетәр дип. Мин алдык, ләкин башка җиргә куйдыган. Әйдәгез, видеосыма карабыз, ганнар дәвам итәбез. Күтеп утырырга кирәкме иде, эшләргә кирәк иде. Эшләргә кирәк иде, әйе. Безнең икедән бергә хәтле мөмкинлек бар спортчылар эләгергә. Менә үзләренчә күрсәтәләр, нәзерлекләре менә шушы январның урталарында мен ойлойм инде кемнәр барачак, кемнәр чыгыш ясаячак, алар барысы бирге булачак. Минем уйлавым буенча инде, конечно, катнашырга кирәк, сүз дә юк. Инде әгәр дә инде син дәүләт гимны белән һәм дәүләт флагы белән чыгыш ясаганда, ул инде тагын да көчлерәк, тагын да зуррак дәрәҗә. Но әйтәсем килә, менә шушы әле бу эш болай гына бетмәгән, әле монда инде адвокатлар хәзер инде шөгыльләнә. Федерация Россия күләмендә бу эшне алып бара. Ние белән, мөмкинлеге белән, мин уйлыйм әле хәбәрләр алда булыр дим. Әлбәттә, өмет уяна шулай бит, менә тыңлаганнан соң. Монда бер яктан караганда без спортчыларны сөйләштек, әмма бер генә олимпия уеннары да җиһанкарлардан башка узмый шулай бит. Һәм үзебездән дә елда менә һәрбер олимпия уеннарына баручы җиһанкарлар безнең бихисап аларга соң нишләргә? Менә әлеге вазгыятьтә. Җиһанкарлар гына түгел, спорт бит индустрия, аның кырында бар реклама, аның кырында бар башка тренерлар. Шуңа күрә спорт бармы, ул аларга гына бирелми. Ул целый система. Күп системага әһәмиятә. Шуңа күрә хәзерге көндә бармау турында, бару турында сүз алып бару мөмкин түгел. Обязательно барачаклар. Обязательно, чөнки күп кеше, күп структура ның эше җимерләчәк ул вакытта. Булар бер-берсе бәйләнгән. Туристларга да барсыннар иде, балет итсеннар иде. Ә безнекеләр булмаса, кайберәүләр безнекеләр ише. Нишә булмасын, безнекеләр барачаклар. Ничек булмасын? Менә бу очракта теге шәхси беренчелектә чыгыш ясаучы спортчылар әллә ни борчымый да, алар бәлки барырлар да, шуннан да барырлар, чаңгышлар, анда стимулы булырга тиеш. Биатлончылар, башкалар һәм башкалар, ләкин менә командалы уеннарда нишләргә? Шул хоккей белән. Хоккейда чыгалар, но мин аңламыйм. Мин кабул итә алмыйм аны. Яки анда керлинг, яки эстафетада йөгерәләр. Безнең эстафетада йөгереп килә иде биатлончылар. Бөтенсе флаг күтәреп киләләр иде, беренче урын алып килсе. СССР 70 ел шулай көрәште. СССРдан премьер алсыннар да күрсәтсеннәр. Мин Рәсәйнеке, мин Россиядән. Ә без аны телевизордан күрәбез, шатланабыз. Күрсәтергә була, Хафиз абый, бармыйча да күрсәтергә була. Байкот игълан итәргә дә күрсәтергә була. Юк, юк, барга кирәк. Байкот кирәк. Мин шуны әйтәм, байкот кирәк. Дуслар, миңа менә шунсы шады. Үзәк телевидениеда бер Сибирдән бер хатын шалтыратып әйтте: "Гимнны җырлатмасалар, давайте без хорларны җибәрәбез." Хор имени Александра, кубанский казачий хор, еще там цыганский хор. Жырлы біз дұрыша гимна. Шулай бола шақта ол. Болельщиклар. Болельщиклар. Шулай бола мен. Әмі бұл бет біздің халитмей шушы. Это реш ясы. Патриотизм саясатқа ғана бұрып қалдырасыз. Бары тек шуңа ғана. Бірінде, мына кім барға жеймей, аның білен сөйлесуге керек. Хәм бүгінгі күнді спортшыларыны жиып, аңлатырға, сіз барға тиеш, спортта қатнашырға тиеш. Қора
спорт комитет бар, министерство бар, чиновник бар, жерсіннар, селяшсіннар, дәлет өзегіна стимул көрсен, машинасын яқшырақ берсіннар, мадияқтан көрсетсіннар. Стимул, интерес спортсменда қарбісінде іштарға дейш, ләкін политиканда қалдырға кемеге. Ил үшін, халық үшін. Рахмет, аңладық. Алмаз әфенді, мені келіп туған вазғиетті, шушы вазғиетті хәл етір үшін, нәрсе тойыны нұқтасы болырға тиеш? Сіздің фикіріңіз ше? Мұнда спортшылар үшін де, жаңатарлар үшін де, түрлі қамқарға болар? Тойыны нұқтасы Ресей дәулеті. Мұна шында тойынырға, шының ихтияжы, мәнфағатын, анда несек болса да ұздырға керек. Мұна шығыр біздің зұр жеңі болашы. Шиста спорт болырға тиеш. Шиста спорт. Шиста спорт тойыны нұқтасы болырға тиеш. Ярый, мне нәк шушы нұқтада, шушы оптимистик нұқтада бүгін тамамлыйбыз, хәм біздің спортшыларыбызға уңышлар тілейбіз, хәм сабырлық. Исен емін болығыз. Рахмат, сабырлық.